Сұрапыл соғыстағы әскерлердің көзсіз ерлігі мен аналарымыздың ерен еңбегі ұрпақ жадында мәңгі сақталады. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев отан қорғаушылар күні және ұлы жеңістің 70 жылдығына арналған әскери парад барысында осылай деп мәлімдеді. 5000-нан астам әскерлер қатысқан, бұрын-соңды болмаған, мән-мағынасы зор ауқымды шараны тамашалаған елбасы: «Біз ұлы жеңісті мәңгілік ұлықтап өтеміз» деп атап өтті. Тарихи тағылымы мол шара жөнінде тілшіміз Елдар Бақпаев әңгімелейді. Кез келген тосын жағдайға сақадай сай тұратын сайыпқыран сарбаздарымыз ел шебінің бекем, қорғаны берік екендігіне еш күмән келтірмейді. Қарым қабілет күшті, қауқары зор қару жарақтары Қазақстан әскерінің айбынды, күш қуаты айбарлы екендігін аңғартып тұр. Мерейлі мереке қарсаңындағы бұл жиынның шоқтығы биік, жөні бөлек. Сол себепті қарулы күштердің бас қолбасшысы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев парад автокөлігімен сап түзеген сарбаздарды шолып өтіп, қаз қатар тұрған қалың елді мерейлі мерекемен құттықтады. Қымбатты отандастар, құрметті сардарлар мен сарбаздар, отан қорғаушылар күні және ұлы отан жеңісінің 70 жылдық мерейтойы баршаларымызға құтты болсын. Біздің әскеріміз ұланғайыр даламыздың әрбір қадам жерін қапсыз қорғауға қабілетті. Біз бабалардың ерлік жолын қастерлеп, елдік жолын жақтаған ұрпақпыз. Қанымызға сынған қастерлі борышты антына адал ерлеріміз қазір де абыроймен атқаруда. Ер азамат үшін туған жердің тұтастығын, туған елдің тыныштығын күзетуден асқан абырой болмаса керек. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мына аумалы төкпіл заманда сүтті үйіп бірлігімізді бекемдей түсу жолында жүктелетін міндеттің ауыр екенін жеткізді. Осы орайда әрбір қазақстандықтың ортақ парызы осы құндылықтарды қорғау екендігін еске салды президент. Адамзат тарихында ең алапат соғыстағы ұлы жеңіске біздің халқымыз үлес қосты. Майданға аттанған 1,200,000 жерлестеріміздің тең жартысы ерлікпенен майданда қаза тапты. 500-ден атам қазақстандық кеңес одағының батыры атанды. Соғыс жылдарында бүкіл халқымыз тыл жұмысында жұмылып, өз еңбегін жеңіске сіңірді. Хас дұшпанға қарсы атылған әрбір оқ қазақ жерінің үлесі зор. Әскерлеріміз ерлігі мен аналарымыздың еңбегі ұрпақ жадында мәңгі сақталады. Біздің жемістеріміздің тарихы, патриотизм, ел бірлігінің нағыз үлгісі. Біз ұлы жеңісті мәңгі ұлықтап өтетін боламыз. Тәуелсіздіктің туы желбіреп, егемен еліміз еңсесін тіктегелі. Бұрын соңда 5000-ға жоқ сарбаз бен 200 әскери техника ешбір шеруге шықпаған еді. Ел шетіне жау тисе қорған болар, қайысқан қалың қолы орман болар батырларын ардақтайтын халқымыз осы бір мәртебесі биік мерекеге тыңғылықты дайындалғаны анық көрінді. Осыдан 23 жыл бұрын мемлекет басшысының жарлығымен Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің құрылғаны баршаға белгілі. Бұл жылдары Қазақстан әскері дамудың даңғыл жолынан өтіп, бүгінде әскердің жаңа кескін келбеті қалыптасты. Ұтқыр, заманауи қару-жарақ пен жарақтандырылған армия азат елдің айбынына айналып отыр. Көздің жауын алатын заманауи техникалармен қатар сұм соғыста ең көп шығарылған кеңестік танк Т-34 те, әртүрлі жойқын зеңбіректер де көпшілік назарына ұсынылды. Жаяу әскерлер мен ауқымды әскери техника шеруі. Бұл ретте елордалықтарға естен кетпес авиашоу ұйымдастырылды. Білімді де білікті ұшқыштар әуеде ұлы жеңістің мерейтойына орайлас 70 санын бейнелеп, бейбіт елдің ұрпағы тарихқа тағзым ететінін танытты. Көкжиектен сіздер 4 Су-27 жойғыш ұшағымен жасалған 70 санын байқай аласыздар. Қазіргі көршілес елдерге қарағанда енді біздің жағдайымыз дұрыс. Біздің техниканың кейбір көршілес елдерімізде жоқ. Ол жағында мақтануымызға мүмкіншілігіміз бар. Біздің Құдайға шүкір жағдайымызда, экономикамызда бәрі дамып жатқан жағдай. Барлық жағынан дайындығымыз бар, бірақ соғыс болмасын дейміз. Адам баласы негіз дүниеге өмір сүруге, бейбітшілік өмір сүруге үшін келеді. Жыл сайын біз 9 мамыр қарсаңында ардагерлерді құттықтап, ұлтымыздың даңқ тұлдарын ұлықтаймыз.
Әкемнің осы соғыс жайлы айтқандарын жиі еске алып отырамын. Олар отан үшін от кешіп, біздің жарқын болашағымыз үшін жаным пида етті. Қасық қаны қалған шайқасты. Біз қаза тапқан қаһармандар мен аға буынардагерлер алдында қашанда бас иіп өтетін боламыз. Көк байрағымыз ашық аспан астында желбіреп, бейбіт еліміздің абыройы асқақ болсын деген барша қазақстандықтар бірлігі мен тірлігі жарасқан тәуелсіз мемлекетте өмір сүруден асқан бақыт жоқ екенін бағамдап қайтты. Елдар Бақпаев, Өмірбек Ізімов, президент телерадио кешенінің көмегімен Астана.